Ақмола облысында жоғалып кеткен балықшының денесі табылды. Екі апта бұрын ол достарымен бірге Баршын көліне балық аулауға барған. 15 адамнан тұратын топ үшінші азаматтың денесін 14 күннен кейін тапты. Айта кетейік, осыған дейін екі балықшы өлі күйінде табылған болатын. Су қоймасы аумағының басым бөлігін қамыс басып қалғандықтан іздестіру жұмыстары қиынға соққан. Шығыс Қазақстан облысында шөп өртенді. Оқыс оқиға Шмелев лоб кентінде болған. Қатты желдің салдарынан елді мекеннің Телман және Палтунов көшелерінде орналасқан тұрғын үйлерге қауіп төнген. Алайда құтқарушылар 10 гектар аумаққа жайылған жалынды өшіріп үлгерді. Тілсіз жаумен күресуге 7 арнайы техника мен жеке құрамның 30 құтқарушы жұмылдырылды. Қазір өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Нұрсұлтандағы электроника дүкендерінің бірінде ұрлық жасаған азамат ұсталды. Бұл туралы полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлап отыр. 33 жастағы Елорда тұрғыны аталған сауда орнынан құны 45 мың теңге болатын екі дыбыс ұлғайтқышты жасырын ұрлап әкеткен. Күдіктінің бұл әрекеті бейнебақылау камерасына түсіп қалды. Оның бұрын істі болғандығы анықталды. Аталған дерекке қатысты Қылмыстық кодекстің 188-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Ал қолды болған заттар дүкенге қайтарылды. Маңғыстаулық полиция қызметкерлері учаске жедел алдын алу шарасы барысында Жаңаөзенде екі бірдей ойын клубын әшкерледі. Түнгі уақытта ол жерде шамамен 100-ге тарта адам болған. Еш санитарлық талап сақталмаған. Келушілердің көбінің тіпті бетпердесі болмаған. Ғимаратты жалға алушы мен бизнесті ұйымдастырушыға қатысты материалдар жиналып, сотқа жіберілді. Алматыда жаппай жол көлік апатын ұйымдастырып, оқиға орнынан қашып кеткен азамат ұсталды. Оқиға Рысқұлов даңғылында болған. Тәртіп сақшыларының мәліметінше, Toyota көлігінің жүргізушісі жарылған дөңгелекпен жүйткіп келіп, 4 бірдей машинаны қаққан. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Ал күдіктінің алкогольдік ішімдік ішкендігі анықталды. Оның темір тұлпары айыппұл тұрағына қойылды. Іске қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Сегіз